Қазақстандық журналистер өз құқықтарын қорғауда ауыз бірлік таныту керек. Мұндай ұсынысты бүгін Европа журналистер федерациясының вице-президенті Надежда Ажегихина жасады. Журналистер тәжірибесі мен ынтымақтастығының бізге, біздің оқырмандарымызға және біздің үкіметтерімізге септігі тиюі мүмкін. Билікпен арадағы диалог қазіргі таңда даму жолдарының бірі. Бүгінгі баспасөз мәслихатының мақсаты Қазақстандағы журналистердің жағдайын халықаралық ұйымдарға жеткізу екен. Себебі бірқатар басылымдардың жабылып қалғаны мәлім. Билік тарапынан қысым өзінің бір тырнақша ішінде жемісін беріп отыр. Яғни біз осы жағдайға байланысты өзіміздің халықаралық байланыстарымызды жандандырып жатырмыз. Бәлкім мен ойлаймын, егер де осындай қысымшылық болып журналистерге қоқан-лоққы жасалмағанда, мәлкім біз мынандай халықаралық байланысымызды дәл осы түрде жандандыруымыз неғайбыл. Бұған дейін мемлекеттік ақпарат құралдары билікті сынай жөнелгенде көпшілік қауым өз құлақтарына өздері сенбей қалған еді. Тіпті билік ауысқан ба деп қалдық, дейді Әміржан Қосанов. Ал үкіметті сынап жүрген бірқатар бақтың қысымшылық көріп келгенін қалай түсінеміз? Неге осындайда тілшілер бір-бірін қолдамайды? Дегенмен бұқаралық ақпарат құралдарының ауыз бірлік танытатын кездерде болады, дейді Азаттық радиосының тілшісі. Жаппай үкімет сынағанда көрдіңіз ғой, ресми басылымдардың. Жаппай үкімет сынаған кезде осы уақытқа шейін бірде бір рет үкіметті сынамай келген ақпарат құралдарының бәрі бір ауыздан ауыз бірлік танытып, үкіметті сынай салды. Мәселен, 2011 жылғы жаңа өзен оқиғасы кезінде мемлекеттік ақпарат құралдары өкілдерінің жұмған аузын ашпаған аян. Жалпы ауыз бірлікте тек журналистикада ғана емес, қоғамның қай саласында да жетіспейді. Себебі қай қайсысының болсын басшылығы бар, дейді Асылхан. Бірінші кезекте журналистердің құқын қорғауға, журналистер өздері ауыз бірлікте болмаса, ешкім журналистердің құқын қорғап бермейді. Ол мәселеде ауыз бірлік болу керек міндетті түрде. Бірақ бізде ондай деңгейге жететін жағдайымыз жоқ, өйткені саяси біздің мүмкіндігіміз оған жеткізбейді.